Бүгін опера және балет театрларының ұжымдары, заманауи би труппалары, ансамбльдер, кәсіби көркем өнерпаздар әртістері өздерінің кәсіби мерекелерін атап өтіп жатыр. Олардың арасында 2007 жылдан бері көрермендерді өз өнерлерімен қуантып келе жатқан ақмолалық Гәкку би ансамбль де бар. Репертуаре ансамбля около 50 постановок. Ансамбльдің репертуарында 50-ге жуық қойылым бар. Біздің жетекшімізден басқа Әжібекова, Шамшиев, Садықов сияқты Қазақстанның балетмейстерлерінің қойылымдары бар. Гәкку би ансамблі Шабыт, Шара Жиенқұлова сияқты байқауларға қатысып, барлық байқауларда бірінші, екінші, үшінші орындарды иеленіп, бас жүлдені жеңіп алды. Бүгінде ұжымда 12 қыз өнер көрсетеді. Гүлбахрам Тұрсынбек ансамбль мүшесі 2013 жылы Ахан Сиратындағы жоғары мәдениет колледжін бітірген. Занимаюсь танцами, потому что танцы — это моя жизнь. Получается, с детства, с 5 лет. Би менің ғұмырым 5 жастан бастап осы өнер түрімен белсенді айналысып келемін. Көптеген байқауларға қатыстық. Түркияда еліміздің абыройын қорғадық. Біз үшін мұндай шараларға белсенді қатысу, әрі қарай біліктілігімізді арттыру аса маңызды. 15 жылдық тарихында шығармашылық ұжым Ресей, Болгария, Қытай, Біріккен Араб Әмірліктері, Үндістан елдерінде өткен республикалық және халықаралық байқауларға қатысты. Жансұлу Женқұл, Зарина Бекқалиева, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.